Ассалаумалейкум, жаңа күнді біз бенен қарсы алып отырған қадірлі достар. Ассалаумалейкум, азизлер. Міне, өз маусымның және бір күнін сіздерменен сау саламатлықта қарсы алып отырмыз. Осы орында естіліп өтеміз, бүгін сентябрь айының 22-ші санесі, ал хаптенің болса дем алыс екшембі күні. Дұрыс айтасыз, бүгін екшембі демалыс күні, бірақ дегенменен айрым инсанлар бүгін демалыс күнінде де жұмыс істейді. Біз де бүгінгі екшембі күні жұмыс істеуді режелестірген инсанларға жұмысларында сәттілік тілейміз, әмде демалуды режелестіргілерге болса, кеулі демалыс тілейміз. Әлбетте әдеттегідей ешлі бір қосықпенен басылып аламыз. Мархамат тамаша етін. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауам етеді. Һәр бір халықтың өзінің мүлле қосықлары, ешлі намалары бар. Әлбетте бұл намалар, қосықлар бүгінгі күнге шекем әулеттен әулетқа жетіп келген. Дұрыс айтасыз, әсіресе бұл намалар жеті әжайып, Қарақалпақ халқының мүлле намалары. Ал олардың дөрулі тарихы болса да бірнеше жүз жылларға барып тағылады. Демек, бүгін біз студиямызға осы темада сөйлесу мақсатында меймандарды мұрат еткенбіз, солармен таныстырып өтсем. Қарақалпақстан мәдениеті һәм көркем өнері тарихын зерттеп отырған ілімпазымыз Бердәг атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университеті тарих факультетінің археология кафедрасының доценті Жалғасбай аға Айтмұратов, әмде Өзбекстан халық бақсысы Қайраддин аға Өтемұратовларды мұрат еткенбіз. Құрметті меймандар, студиямызға қош келіпсіздер дейміз. Әлбетте, біздің халқымыздың мәдениеті оға да бай. Бұны біз сол 100 томлық фольклорымыздың бар екенлігінен де көрсек болады. Солай емес пе, жалғасаға? Ұлыма, бүгінгі күнде тыңлап кетірген һәр бір қосығымыздың тарихы бар. Ұсақында өзіңіз дәсілеп тоқтап өтсеңіз. Рахмет. Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиев 2016 жылы ноябрь айында өзінің сайлауалды ұшырасуына келгенде, мен Бозатау, Айдынлар, Дембермес сияқты халық қосықларын естіп, өзімді сиқырланып қалғандай сездім деген сөзі бекарға айтылмаған. Хақиқаттан да мына Қарақалпақ бақшылық намалары, халық қосықлары бұл өзінің ізетілеуіне ие. Бұл бойынша тарих ілімдері докторы Азамбет Қосбергенов, филология ілімдерінің докторы фольклорист ғалым Қалілі Айымбетов тарапынан һәм искусство тану тарауы ғалым ілімпазларынан Ағымбай аға Алымұратов, Тәжігүл Адамбаева тарапынан һәм соңғы зерттеулерден Дәулетмұрат Алланазаров, Қарлыбай Айғиев тутар соғу тарихы бойынша һәм жақында ғана Өзбекстан халық бақсысы Теңел Қалиев тарапынан Қарақалпақ бақсыларының ұстазы атылып минетлері жарияланды. Міне бұл минетлер сондай біздің мүлле намаларымыздың бар екенлігін, ұзақ тарихи дәуірге ие екенлігін, Қарақалпақ бақсышылық мектебі 4 мектепке бөлінеді ғой. Бұл мектептер сол Ахымбет бақсы, Ғариф Нияз, Арзы бақсы һәм Орынбай бақсы мектептерінен ибарат екенлігін тарихилеп өткен. Хақиқатында да Қарақалпақ бақшылық намаларында 84 наманы һәм ұлыма халық намалары 140-тан асылып халық намаларының бар екенлігі дәлелденген. Бұл Қарақалпақ халық намаларының пайда болу дәуірі бұл жақын 100 жылдықта емес, орта әсірдегі түрк тілдес, ямаса 6-14 әсірдегі түрк тілдес халықлар дәуіріне тиісілі біздің ғарибашық дастаны, ондан оғыз диалектіне тиісілі мына Гөрұғлы дастанлары һәм басқа да бәзірген дастанлары ұсыларға тиісілі дастанлардың тіліменен айтылғанда, мысалға айырым намалардың пайда болуына сондай бір мәселен Адыңнан намасы. Адыңнан деген сөздің мәнісін Өзбекстан халық шайыр Тілеубірген Жомраттың тарифлеуі бойынша сенің атыңның өзі маған қуат, атыңнан айналайын деген мәністі білдіреді деп те тарифлейді. Бұдан басқа да осы дәуірге тиісілі түрк тілдес халықтардың тілменен аңлатылған мұхаллес деген нама бар. Міне мұхаллес дегеннің өзі мұхан бұл сес, бес деген мұхаллес, осы мес деген сөз бұл бес деген мәністі аңлатады екен. Енді наманың атының мәнісіне аңлатсақ, бес мұхан деген мәністі аңлатады екен. Қазіргі уақытта бұл мұхаллес намасының арзы бақсының тарифлеуі бойынша 7 варианты бар деп түсіндіреді. Міне бұл наманың вариантлары қазіргі уақытта Өзбекстан халық бақсы Қайрат Өтемұратов тарапынан және де байытылып отырыпты. Бұны хаттегі дутарда шертіп көргенде де бүгінгі күнге шекем адамдарды өзіне тартатұғын үлкен сиқырлыққа ие намалар болып табылады. Қайрат аға, міне айтып отырыпты, қазір жалғасаға мұхаллес сазының өзі 7 варианты бар. Бұл 7 варианты сол бақсыларымыз тарапынан айтылғанда
Қандай парк қылады? Хам ол хаял қызларымыз үшін арналған ба, яки болмаса, ер бақсыларымыз үшін арналған вариантлары бар ма? Қандай? Енді хақиқатында бұрылар біздерді хаял қызларға халықтың алдында қосық айту қадаған етілген. Бақшылықпен шұғылларының мүмкіншілігі болмаған. Бірақ дегенменен сондай бақсы қызлар шыққан, мысалға айтсақ, Бердақ бабамыздың қызы Хүрліман, Қаныгөл, бірақ жүрде көп емес. Міне соңғы уақытлары қарайсыздықтың шарапатыменен бұл өнеріміз сондай дәрежеде раважланып атырыпты. Дүния елдеріне қызларымыз, бақсы жігітлеріміз Қарақалпақ милли музыкасын бақсышылық өнеріндегі қосқыларды таратып келмекте. Жаңа жоғарыда айтқандай Мұхаммес деп айтылғаны тарифленгенде Мұхам жаңағы айтқандай сес мес жаңағы бес дегенді білдіреді. Бұл бес қатарлы 14-16 буыннан ібарат қосқылар осы мұхаллис намаларына салып атқарылады. Бұлдан азат қыл мұхаллисі бар, ешшем мұхаллисі бар, минетет деген, кептер мұхаллисі бар, бармекен мұхаллисі бар, осындай көплеген мұхаллислерден ібарат. Бұлардың бәрі де жаңағы айтқандай, бес қатардан 14-16 буынлық қосқыларды тек қана осы мұхаллис намаларымен атқару мүмкін. Ибрайым Юсуфтың ярым сөз жүрген жерде мұхаллисі соңғы қосқыларын қатарланады. Енді ақиқатында да қазіргі күнде бұл бақсышылықтар оны да үлкен етібар қаратын уақытта жақында өткелген сол Сурхандарияда өткелді халықаралық бірінші бақсышылық фестивалі. Қарақалпақ бақсыларының басқа міллет бақсыларынан айырылып тұратын жерлері бар да намаларында. Сіз Қайрадинаға сіз қалай ойлайсыз, мәселен басқа сырт ел мемлекеттерінің қайсы тарифтермен қараталады? Міне жоғарыда айтып өткеніңіздей Сурхандарияда болып өткен халықаралық бақсылар фестивалда бұның бір үлкен мысалы десек хақиқат болады. Президентіміз сондай үлкен қарарларменен мақам фестивалын өткеріп атырыпты. Бақсышылық өнері бойынша фестивал кеше мінекей жұмақланған Қоқандағы өнерменшілер фестивалы. Әлбетте бұлар бір-біріменен жүре жақын байланыстағы. Бұлар да өнерменшілерде нағышылармен болса, бізде ырғақлармен Қарақалпақ халқының милли намаларыменен сондай үлкен әһметке ие. Әрбір халықтың фольклоры да адамды өзіне тартады. Неге десең, онда халықлық бір колорит бар, халықлық мұң бар, халықлық үлкен бір өзгешелік бар. Бірін-бірі қайталамайтұғын, әр басқа халықлардың намаларына ұқсамайтұғын өзгешелік. Бізде дутардың 12 пердесі бар дейміз қой. Әне ұсыл, бұл жүді, мәселен Сурхандария бақсыларынан өзгешеліне тұғын деге ие. Енді сүйірді бір қызық нәрсе бар да, мұң түмен деген нама бар да. Енді ұсыны мұң түмен. Бағана жоғарыдағы айтқанымдай түркі халықлар жазба деректеріне сәйкес мәнісілерді аңлатау тұғын деген. Мәселен Шыңғысхан басып алған дәуірінде 10 мыңлық, 100 мыңлық әскерлерді бір түменге бірлестіріп, бір бөлімнен әбарат армия таярлайтұғын дәстүрге айланған. Бұндай ұсыл Орта Азияда орайласқан мемлекет түзген Әмір Темір дәуірінде де бұл жүде оң қанат сол қалат деп сондай әскерлерді түменге бөлу дәстүрге айланған. Міне соның ішінде мына мың түмен намасының мәнісі де мәселен сондай етіп мына қызларды тарифлеген уақытта да Аббас шайырдың қосығында бар мың түменге арзан бибі сәлемнің сондай теңеу мәнісінде бұл қыздың назы, бұл қыздың өз залығы мың түменге арзан деген мәнісі де соны аңлататұғын тарифлері бар. Міне оннан кейін осы дәуірге тиісілі келіп шыққан налыш намасы бар. Налыш бұл налуы, мәселен сол Көрігұлы дәстанында бәзірген менен дос болып Көрігұлының өлтіруінде оның қарындасы Айсұлтанның өз ағасын іздеп налығандағы айтылған намасынан осы налыш намасы пайда болған екен деген мағлұматлар бар. Міне соның үшінен қазіргі уақытта бұл налыш намасына ниетлерменнен деген қосқа айтылады екен. Енді Қарақалпақ намаларының пайда болуы сондай дәрежеде қызықлы, бәрі өзінің тарихына ие, бұл мәдениет
тарихын үйренсек, біз сол халқымыздың милли тарихын үйренеміз. Мәселен, сол Ахмет Бақыс тарапынан пайда болған алақайшы намасы бар. Біздің мына музыка шоуда да жақсылап біреулер айтады, ал біреулер де кемшілік, ямаса авторлардың атын алмастырып алады. Міне Хиуа ханы сол территориясында бақсыларды жарыстырған уақытта сол Ахымбет те өзінің шеберлігін көрсетіп айтады. Міне сол уақытта Ахымбеттің атқарушылық шеберлігіне қайыл қалып, оған сондай ат сауға етеді, алақайшылы, жүйелі, ертұрманлы ат сауға етеді. Міне соған жауап ретінде Ахымбет бақсының шерткен намасы, бұл нама қандай нама деген осы уақыттан басылып алақайшы намасы пайда болған екен. Міне бұдан кейін және де осындай жарыстарда Бесперде деген намаз пайда болған. Міне осы Бесперде намазында сол бес жұрттың бақсыларын шақырып айттырады. Міне сол қазақ жұртынан Абдулла күйші, Қарезім жұртынан Шәмші бақсы, түркменнен Берді бақсы, Бұхара жұртынан Мамыт бақсылар келген болады. Міне осы бақсышылық өнерін көрсеткен Ахымбет бақсы өзінің өнерін көрсетеді. Міне осы уақытта сіздің шерткен намаз қандай деген уақытта мен бес жұрттан келген бақсылардың дөретушілігін осы дутардың бес пердесі арқалы тарифлеп бердім дегеннен кейін осы бес перде намазы сақланып қалған екен. Әзіргі уақытта осы бес перде намазының өзіне әжнияздың мегзер қосығы, ондан кейін Күңқожаның неге керек қосығы, ондан кейін Ибрайым Юсуфтың халық сөздері деген намалары бар. Һәм бұдан басқа да намалар бар, сондай бір халқымыздың өлмес намаларына айланып атқарлығын көреміз. Енді тарихи жақтан алып бараған уақытта Бозатау деген нама бар. Міне осы Бозатау намасы біздердің құлағымызда елеген шекем естілетіледі. Біздің құлағымызға сол халықтың зарлы көшіп қонуын, әйел қызларымыздың ат алдына салып айдалып кетуін тарифлейтін Бозатау намасы Айымхан Шамратованың атқаруында. Һәм бұл дутарда да атқарылады. Бұл наманың келіп шығу дерегі сол 19-шы әсірдің орталарында біріккен ел болып, қала түзетіп, сол Мойнақтың қасында Бозатау деген жерде қала хәкімі Молла Пірімнің басшылығында қорған салынып, осы жерде бір берекетті ел болады. Міне осы елге сол Хиуа хандығының һәм түркмен баспашыларының топылуы нәтижесінде сондай бір берекетті жасап атқан халық бүлгіншілікке ұшырайды. Осы бүлгіншілікке өз көзіменен көрген соның ішінде әжнияз да болады. Міне сол әжнияздың қосығы Бозатау поэмасы жазылады. Міне осы Бозатау поэмасын жазған уақытта әжнияздың бір қосық қатарлары бар. Кім сенің анасы, кімнің әммесі, кім сенің әкесі, кімнің інісі. Әтірек көрген ажар асты Бозатау деп тәрифлейді. Міне осы намаға байланысты сол әжнияздың Бозатау қосығы кейіннен бұл наманы Арзы бақсы тарапынан жақсылап дөретілген деп айтылады. Арзы бақсыдан кейін сол Тілеумұрат бақсы, Тілеумұрат бақсыдан кейін сол бақсылардың ұстазы Қарақалпақстан халық бақсысы Кенжебай Тілеумұратов тарапынан біздің күнімізге жақсылап жетіп келген. Енді жалғасбай аға, бұл білімпаз адамнан үлкен бір сабырлық талап етіледі та. Сіздің өзіңіз іскерлігіңізде қандай да бір өзіңіз күтпеген жағдайлар дұрыс келген уақыттар болған ба? Сол мүлде қосықтарымызды зерттеу барысында. Бір ілімі жақтан сол Қарақалпақстан мәдениеті көркем өнер деп ұлыма ізетлеуді бақсет еткен едім. Міне соңғы уақытта өзіме өзім сауал пайда болды. Осы намалар айтылады. Мәселен, Сиперде намасы бар. Бұл неге айтылған? Міне осы Сиперде намасының өзін мәселен сол арыз бақсы Хиуада медреседе оқып жүрген уақытта оның бір тұрмыс жағдайы бір қаңбағалықта өткен. Сол медресені тауып атқандар сол өзінің ұстаздарына бір сауға сәлем етіп отырған уақытта сол шапандының ішіне дутарын алып барып, өзі енді басқа жұртта оқып жатқан адам, менің сізге беретін басқа аттан сарпайым жоқ, соның үшін сізге беретін сауғам осы мына нама болады деп Сиперде намасын шертіп беруі де. Міне осылар мені жүда бір милеттің тарихын сәулелендіретін намалар сипатында мені соншама қызықтырды да. Енді Қайрат аға, сіз өзіңіз осынау бір әмелді бір көрсетіп берсеңіз. Енді жоғарыда жалғас аға айтып өткен Адыңнан намасынан азырақ шертіп көрсетсем. Мейлі.
Рахмет Қайрадин аға, Аласбай аға. Бүгін студиямызға өз уақытыңызды бөліп келген үшін өз миннетдаршылығымызды білдіреміз. Һәм әлбетте міне осы миллилігімізді бұдан былай да рауаждандыруда оларды милли саз аспабымызды үйренуші жастарымыздың санын көбейтуде, бұл бақсыларымыздың санын көбейтуде сіздерді күш қайрат тілейміз, жұмыстарыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Бүгінгі күнде техника, технология жада тез бәтілемен рауаждан бармақта, бұны әр бір тарауда көрсек болады. Мәселен, Түркияның Истанбул қаласындағы ресторанлардың бірінде официант роботлар адамлары қызмет көрсетпек деген. Бұндай жаңалықларды естуіміз тәжбемес, себебі бүгін қақиқатында да техмо, хам технология әлемі тез бәтілемен рауаждан батырыпты. Қош, бұндан басқа бұл тарауда қандай жаңалықлар бар? Нобеттегі рубрикамызды әзізлер біргелікте тамашалаймыз. Демек, техно-әлем рубрикасы. Мархамат. Күн сайын жаңаланып отырған техникалардың жаңа ымканияты көпшілікті хайран қалдырмақта. Демек солай екен технологиялар әлемінде және қандай жаңалықлар жүз бермекте. Бұл хаққында әлбетте бүгінгі рубрикамыз арқалы сөз етеміз. Токиода мейманхана поезды сынақтан өткерілмекте. Поездың ішіндегі әр бір детал, мебельлер мейманхана архитектурасына ұқсас. Ислеп шығарушылардың айтуынша, Love You деп аталған бұл поездағы қолайлық мейманханалардан кем болмайды. Жойбарды ислеп шығудан тикарға мақсет жолаушыларға және де ымканият жарату. Бұл поезд сағатына 120 км жүреді, ал оған 422 жолаушы сияды. Италиялық компаниялардың бірі тарапынан ең тез жүретін спорт автомобилі ислеп шығарылды. Жаңа автотранспорттың двигателінің қуаты 785 ат күшіне тең. Ал қосымша двигателінің қуаты болса 819 ат күшіне шекем жетеді. Техникалық жағынан жоғары технологиялар менен тәмелленген, ол 2.8 секундтың ішінде тезлігі сағатына 100 км шекем көрсеткішке жеткере алады. Ислеп шығарушылардың айтуынша сағатына 349 км жол жүреді. Еуропа менен Америка құрама штаты алымары жерді астероидтан қорғаудың жаңа ұсылын ойлап тапты. Бұнда жерді қауіпті аспан денелерінен қорғау үшін екі космос кемесінен пайдаланады. Бұл арқалы алымдар астероидтың қозғалыс бағдарын космос кемесіменен соқлығысу арқалы оның орбитасын өзгертпекші. Ал екінші космослық кеме аппараттың соқлығысқан барлық кемшілігін һәм артықмашылығын зерттеп мағлұмат жинайды. Қазіргі уақытта космослық кемелердің біреуін Америка құрама штаты, ал екіншісін Европа космос агенттігі ислеп шығармақта. Бұл кемелерді 2021 жылы жаз айында аспанға ұшыруды режелестірмекте. Егер әмесі сәтілі әмелге асырылса, 2022 жылы секундына 6.6 км тезілік бенен кеатырған астероид бенен соқылғысады. Соң астероидтың бағдары басқа тәріпке өзгереді. Ал екінші кеме бұл бойынша алынған мағлұматларды жерге жібереді. Еслеті өтеміз бұндай технология бірінші мәрте ойлап табылмақта. Рубрикамыздың алдыңғы салаларында Россиялы Федор деп аталған адам келбетіне ұқсас робот бірінші мәрте космосқа ұшырылғанлығы хаққында хабар берген едік. Міне бұл робот жақында жерге табысты қонды. Дегенменен космосқа ұшырылған бұл роботта бірқатар кемшіліктер анықланды. Яғни жерге қонуда техникалық машқалар пайда болды. Әлбетте дәстүрлі сынақлардан кейін алдағы уақытта бұл роботтағы қате кемшіліктер сапластырылып және де жетілдірілді. Стамбулдағы ресторанлардың бірінде официант роботлар қызмет көрсетпекте. Қазіргі уақытта үш робот ресторанларға келушілерден бұйыртпа алып, ауқатларды әкеліп бермекте. Соның нәтижесінде ресторанға келушілердің саны көбейіп атыр дейді ресторан басшылығы. Роботлар қайсы столдың қасына баруын һәм сөйлеуді біледі. Еслетіп өтеміз, бұл роботлар сырт елден бұйыртпа тикарында әкелінген. Ал түркиялы бағдарламашылар болса, оны жасалма интеллектпенен тәмелеген. Өзбекстанда 5G тармағы сынаудан өткерілмекте. Қазіргі уақытта еліміздегі бірқатар мобиль байланыс операторлары 5G тармағын тест сынақларынан өткермекте. Сынау барысында әрбір интернет пайдаланушысы үшін
мағлұматты ұзату тезлігі 1 гигабайт секундқа шыққаны белгілі болды. Алдағы уақытта 5G Өзбекстан бойлап кең көлемде енгізілсе, интернет тезлігі біз ойлағанымыздан да анағұрлым жоғары болады. Бүгінгі жаңалықтарымыз осылардан ғибарат. Технология әлемінде алдағы уақытта қандай жаңалықтар жүз берсе, біз оларды сізге жеткіруге асығамыз. Бізден жаңалық күтіңіз. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауам етеді және бір мәртебе осы орында естіп өтеміз. Бүгін сентябрь айының 22-ші санесі, хаптенің екшембі күні. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауам етеді осы орында және бір мәртебе естіп өтеміз. Бүгін сентябрь айының 22-ші санесі, хаптенің болса демалыс екшембі күні. 22-ші сентябрь санесінде тарихта қандай ахметті уақиялар жүз берген? Біз әдеттегідей көрсетуімізді бұл күн тарих бетлерінде рубрикасымен дауам еттіреміз. Мархамат, тамаша етіңіз. Тарих бетлерінен орын алған ахметлі уақиялармен таныстырып баруды дауам етеміз. Бүгін дүния жүзілік автомобильсіз күн. Бұл күнді өткеру басламасы 1998 жылы Францияда әмелге асырылды. Францияның 20-ға жақын қалаларында сол күні автотранспорт әрекеттері тоқтатылып, адамлар жаяу һәм велосипедте жүрді. Кейін ала бұл күн дүния жүзілік көлемде белгілене бастады. 22 сентябрь Мали Республикасының ғарисізлік байрамы. Бұл елдің пайтақты Бамако қаласы, ал мемлекеттік тілі француз амбалманы. Бүгін дүнияға белгілі физик Майкл Паради дүнияға келген. Ол электромагнит индукциясын ашқан алым ретінде тарих бетлерінен орын алды. Сондай-ақ, бүгін Болгария Республикасында мүлі байрамы ғарисізлік күні кейін түрде байрамланбақта. Соны айтып өту орылы, Болгария Японияның Кубла шығыс аймағында, Балкан ярыматауында жайласқан мемлекет. 1976 жылы 22 сентябрьде бразилиялы футболшы Роналдо дүнияға келген. 22 сентябрь дүния жүзілік пілдерді қорғау күні. Бұл күнді белгілеу басламасы экологлар тарапынан әмелге асырылған. Мағлұмат орында соны айтып өту орлы, бүгінгі күнде Африкадағы пілдердің саны 500 мыңға шамалас, ал Азия елдерінде 30 мыңға шамалас. Бұл көрсеткіш жылдан жылға төмендеп бармақта. Хәтте бірнеше жылдардан кейін пілдердің жоқ болып кету қаупі де бар. Бұған басты себеп браконьерлер пілдердің сүйегін алу үшін оларды набыт қылмақта. Міне сонлықтан пілдерге бейпарк болмаған табиат жанашырлары 22 сентябрь санесін дүния жүзілік пілдерді қорғау күні ретінде белгілемекте. 1990 жылдан бастап әр жылы 22 сентябрь күні Америка Құрама Штатында ісіктер мен хайал қызлардың байрамы сипатында белгіленеді. Бүгін Өзбекстан халық артисті Ильяр Назировтың туылған күні. Ол 1953 жылы 22 сентябрьде Ташкент қаласында туылған. Әзіз осылар, көрсетуіңізді дауам етеді. Демек, бізде нәубеттегі меймаларымыз Әжіне азатындағы Нөкіс мемлекетілік педагогикалық институтының студентлері Мұхаммед Али Кюлімжаев, Шерзатбек Сапарбаев, Хамде Мұзаффар Азатбаевлар. Студиямызға қош келіпсіз. Сонда айтып өтуіміз керек, бұл меймаларымыз жақында жаз маусымында Кубант мемлекетілік университетінде оқу семинарында қатынасып айтқан. Демек, міне сол семинар оқу барысы бойынша біз сабағымызды бастаймыз. Бәсілет, бұл семинарға қатынасу тәртібі қандай? Ол қалайша таңдап алдыңыз? Ұсақында бір айтып берсеңіз. 2018 жылы октябрь айында бірінші мәрте Өзбекстан һәм Россия мемлекеттері арасында бірлескесу бойынша новые кадры для новой экономики форумы атамасы астында форум болып өтті. Бұл форумда Россия Федерациясының мемлекетінің 80-ге жақын жетекші жоғары оқу орындары ректорлары қатынасты, һәм Өзбекстан Республикасы жоғары оқу орындарының ректорлары қатынасында болып өтті. Сол форумда Ажинияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогика институты һәм де Кубан мемлекеттік университеті арасында шартнама түзілді.
сол шартнамага тикарлан айтатын болсак, летняя школа волонтерство боюнча студент жаштар сол жакта 2 апта волонтерство нелерин үйрөнүп айттык. Демек, жазгы демалыста кеулер атамасындагы форум өткөрүлген экен. Кандай талаплар менен сиздерди бул форумга кабылдады? Ар бир факультеттен зирек бир студент сайланды. Ул 10 студент болуп барып кайтты. Тикардан бул окуу семинардын максаты эмне? Тикардын максаты волонтер, яны кеулер, кеулерсен кандай болуу керек? Сол волонтер боюнча бизге улума түшүнүк берди. Волонтер кандай убакта не кылуу керек? Кандай инсанга кандай жардам берүү керек? Сол боюнча улума түшүнүк алып кайттык. Краснодар қаласында өткен 15 күн сізде қандай тәсірлер қалдырды? Бұл сапарымыз менде жүйде жақсы тәсірге айран қаларлық тәрепі сонда. Біз тікелей сол университеттің обсерваториясында болып, Сатурн һәм Меркурий планеталарын көруге мәссар болдық. Россияның табиаты жүйде әжайып мәмлекет екен. Россияның әрбір қалаларында болдық. Краснодар, Геленджик, Новороссийск. Әр бір қалаларында бір тәрепте қара теңіз, бір тәрепінде таулар жайласқан. Бұл семинарда оқудан тысқары уақытларыңызды қалай өткердіңіз? Оқудан тысқары біздер Келенжік қалаларына бардық, Новороссийск қаласында болдық. Новороссийск қаласында сол ұрыстан қалған кемені музей етіп сақтап қалуға ерескен. Сол музейдің ішіндегі затлары да бар, сол тарихи кітаплары және сол кемеге тиесілі құрал жарақтары. Соларды көрге насар болдық. Жүзде жақсы, бұл семинардан кейін, оқу семинардан кейін нәтиже қандай болып атырыпты? Кім қандай жұмысларды әмелге асырмақшы? Біз барып келгеннен кейін біздерде көплеген идеялар пайда болды. Айтып өтетін болсақ, Кубан қаласында университетте өзінің жеке музейі, тарихи музейі бар екен. Біз волонтер жастар институтымыздың тарихи музейін шөкілместірмекшіміз. Кубан мемлекеттік университетінде сол 1920 жылы ашылған болса, дәслепкі ректорынан бүгінгі күнгі шекемгі ректорының суретлері жәмленген. Бір қанша білімлі профессорларының суретлері, минетлері жәмленген. Бізде сол институтымызда дәслепкі ректорымыздан бүгінгі күнгі шекемгі атақлы профессорларымыздың минетлерін, қолжазбаларын жинап, сондай музей шөкілместірмекшіміз. Пединс жамааты бұл пікірлеріңізге қандай пікір білдірді? Пединс жамааты бұл пікірімізді қолдап отыр. Әлбетте қолдап отыр. Мен сол өздеріміздің институтымызда сол Россияда болған дәстүрден келіп шығып, бизнес инкубатын жолға қоймақсыма, оны институт қолдап қуатлап келеді. Бизнес инкубатор бұл қандай? Бизнес инкубатор бұл ілімні сол бизнеске айландыру, сол институтымызға азырақ болса да пайдамыз тигізеді. Яғни ілім арқылы бизнес ілім. Енді бұл сол жақта келіп шыққаннан кейін осы жақта да өзімізде волонтерствоны рыважландыру бойынша семинарлар өтіп бастай жатырмыз. Өзлеріміздің педагогика институтымызда жастар ағамылары менен бірге сол семинарлар бастаймыз. Біздердің тикарғы режиміз Мойнақ қаласына барып, өзіміздің кеулі түрде Мойнақ қаласында сексеуілігуді әмелге асырмақшымыз. Біз тек қана сол барып келген 10 волонтермен шекелін қалмастан мемлекетімізде кеулі жасыларды, зерек шаққан жасыларды бірлестіру тек арғы мақсатымыз болды. Рахмет! Сіздердің оқуларыңызда табысылар тілеймін. Самалбетте, міне сол режиңізге кіртілген бұл жұмысларды әмелге асыруда да сіздерге табысылар тілейміз, күш қайрат тілейміз. Сау саламат болыңыз. Саламат болыңыз. Рахмет. Көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетті. Демек, көрсетуіміздің бүгінгі санын жұмақлар екенбіз, басланып отырған күніңіз қуанышларға, шаттықтарға толы болсын дейміз. Бүгінгі демалыс күніңіз кеулі өтсін дейміз, әзіздер. Күн басынан жақынларыңызды, атыраптарларыңызды жақсы сөздерменен қарсы алын дейміз. Себебі қанегелеріміз, бір ауыз жақсы сөзбенен біз атыраптарларымызды үлкен бақытқа мәссар етуіміз мүмкін екен. Демек, келесі эфирді және көріскенше, саламат болыңыз. Саламат болыңыз.